Ядролық гамма-резонанс спектроскопиясы негіздері пәні бойынша 13-ші дәріс тақырыбы магниттік дипольдік әрекеттесу. Ядро және оның қоршауының арасында магнит әрекеттесуін сипаттағанда, ядро оның ішінде қозғалатын нуклондар мен қалыптастырылатын тұйық электр токтарының жүйесі ретінде қарастырылады. Олардың сыртқы магнит өрісімен әрекеттесуінің энергиясы классикалық электродинамика заңдарына сәйкес іздестіріледі. Осы жолмен ядроның магниттік дипольдік моменттері мен олардың операторлары анықталады. СГС өлшеу бірліктерінің жүйесінде дөңгелек токтың магниттік дипольдік моменті осылайша анықталады. Мюнтинг блат SJ бөлген C көбейтілген N. Мұнда S дөңгелек токпен шектелетін биттіктің ауданы, J ол токтың күші. Егер де Q заряды R радиусты орбитада ню жиілікпен және V жылдан қозғалатын болса, онда келесі формулалар бойынша біз S ауданын, токтың күшін және де магнит моментін анықтауға болады. Бірінші формула. Барлық қозғалатын нуклондардың жиынтығы үшін дипольдік моментті анықтау үшін осы мю магнит моменті ол қосындылау жасау керек. Әрбір осы нуклондарды ескеру керек. Қозғалатын зарядтар тұйық токтар жүйесінің магниттік дипольдік мю моменті аксиальды псевдовектор болып табылады. Ал зарядтар жүйесінің электродипольдік моменті P ол полярлық вектор болады. Сондықтан магниттік мю моменттің жұптылығында электромомент жұптылығынан әлдеқайда айырмашылық болады. Уақыт айналу бойынша немесе кеңістіктің айна бейнесі бойынша ядролық күштер инвариантты болғандықтан барлық тақсан ретті статикалық электромоменттер және жұп сан ретті магниттік моменттер нөлге айналады. Сонымен ядро дипольдік, октупольдік және ары қарай магниттік моменттерге ие болуы мүмкін. Тәжірибе жүзінде магниттік әрекеттесу энергиясына октупольдік момент үлесі дипольдік энергиясынан 0,100,000-нан 1 бөлігін құрайды. Соны көрсетілген. Сондықтан оны осы қосымша моментті ескермеуге де болады. Анықтама бойынша ядролық магнитон μN ол шамамен 5,105 көбейтілген 10^-27 дәреже жылы көрінген Тесла және импульс моментінің операторы осылай анықталады. Мұнда E және MP бұл протонның заряды мен массасы. Онда нуклонның орбиталық магнит моментінің операторы мынаған тең. μL тең болады. GL көбейтілген μN көбейтілген L оператор. Үшінші формула. Мұнда GL ол μN L нуклондардың, протондардың және нейтрондардың орбиталық қозғалысының ядродағы G факторы. Магниттік және механикалық моменттерінің баланс факторы. GL P бойынша ол 1-ге тең, GL N бойынша ол 0-ге тең. Бірақ та орбиталық моменттен басқа нуклондар қозғалыс мөлшерінің өзіндік моменттеріне S, I спингерлерге ие болады. Олардың G факторлары 1-ге тең емес. GS протондікі 5,585, нейтрондікі GS ол -3,826. Сонымен ядроның магнит моменті операторы мынадай болады. Мю тең болады. Осындай. Мю N көбейтілген осындай. Формула, 4-ші формула. Нуклондарда орбиталық және спиндік G факторлары әртүрлі болады. Сондықтан ядроның магниттік M момент векторының бағдары ядроның қозғалыс мөлшерінің толық моментінің спиннің I векторына сәйкес келмейді. Спинге мынадай оператор сәйкестіне. I тең болады. 4 мүшесі қосындысы. 5-ші формула. Ішкі ядролық әрекеттесулермен анықталатын үлкен жиілікті магниттің мю момент толық I моменті арқылы прецессияланады. Ядроның толық механикалық моменті бойымен магниттік момент тәжірибеде қарастырылатын құраушысының μ I операторы мынаған тең. 6-шы формула. Мұнда G берілген күйдегі ядроның G факторы. Кванттау Z осіне магнит моменттік проекциясының операторын қарастырайық. μ Z, J, көбейтілген μ N, I Z. 7-шы формула. Кванттық механикада ядроның магнит моментінің μ шамасы μz оператордың диагональды матрицалық элементін анықталатын μl I моменті
проекциясының максимальды магниттік квант санына ие болатын PII ядро күйінің негізгі немесе қозырылған магнит момент проекциясын бақыланатын шамасы ретінде айқындалады. Мютинг болады. Нәтижесінде J көрілген мю N I. Сегізінші форма. Мысал ретінде кестеде 57-ші темір және 119-ші қалай изотоптардың негізгі ground және қозырылған excite күйлеріндегі ядролық магнит сипаттамалар келтірілген. Темір қалайы қозылған және негізгі күйлері сәйкесінше G факторлар және магнит моменттері. Классикалық электродинамика бойынша уақыт бойы тұрақты болатын магниттік HN өрісте орналасатын және магниттік μ моментке ие болатын ядрода әрекеттесу энергиясы осылайша анықталады. Е тең болады минус μ көбейтілген HN. 9-ші болады. Ал осындай магниттік әрекеттесудің гамильтонианы мынадай түрде аламыз. 10-ші формула. Әдетте ядроға сыртқы болатын HN өрістің бағдары ретінде кванттау осы Z қабылданады. Сонда HM тең болады минус G мю N IZ оператор көрген HN оператор. 11-ші формула. Және сыртқы магнит өрісте ядроның қосымша энергиясын анықтайтын HM гамильтонианың өзіндік мәндері мынадай болады. EM тең болады минус G мю N MI HN. 12-ші формула. Көрінетіндей магниттік дипольдік әрекеттесу магниттік кванттық M саны, ядроның толық момент проекциясының кванттық саны арқылы ядролық энергетикалық деңгейлердің айнуын толығымен жояды. Соның нәтижесінде энергетикалық деңгей 2I плюс 1 арақашықтығы дельта EM тең болады минус G мю N HN эквидистантты үш деңгейге бөлшектенеді. Магниттік ассоциация бөлшектену байқалады. Суретке қараңыз. Сол кезде G, M, mu, N, H, N берілген деңгейге тән ассоциация магниттік дипольдік әрекеттесудің тұрақтысы деп аталады. Сонда мы көріп отқан 2-ден 3 деңгей 4-ке бөлшектенеді. 2-ден 1 деңгей 2-ге бөлшектенеді. Сонда барлығы 6 ауысу байқалады. Бұл 57-ші темір үшін, 119-ші қалай үшін де мына жерде көріп отқандай 6 ауысу. Және бұл ауысу бар. Пи сигма болады. Пи сигма ауысу бар. Негізгі және қоздырған деңгейлер арасында мүмкін болатын ауысуларды анықтау кезінде іріктеу ережесі қолдану керек. Ядро плюс гамма квант жүйесі үшін импульс моменті проекциясының сақталу заңы орындалатын болғасын, тек қана магниттік кванттық санның өзгеруі дельта ML OM 0 плюс минус 1 плюс минус 2 плюс минус L-ге ие болатын ауысулар болуы мүмкін. Мұнда M магниттік кванттық сан, L сәулелердің бұрыштық моменті. M1 деп белгіленетін сәулелер үшін L1-ге тең. I негізгі күйде 2-ден 1 және I қозылған күй 2-ден 3 деңгейлер үшін 6 ауысу болуы мүмкін. Неде көрсетілгендей схемада. Кванттау осіне магнит ашу өрісінде бағытына қарағанда әртүрлі ауысуларға сәйкестенетін сәулелердің поляризациясы әртүрлі болады. Дельта ML плюс 1-ге тең болғанда оң поляризацияланған сәулені P ауысу үшін. Дельта ML минус 1 сол поляризацияланған сәулені P ауысу. Және дельта ML 0-ге тең болғанда сызықты кванттау осі бойымен поляризацияланған сәулені ол сигма ауысу. Барлығы 4 циркулярлы поляризацияланған сәулені байқалады. 2 оң поляризацияланған P, 2 сол поляризацияланған P және 2 сызықты поляризацияланған сигма. Сол кезде гамма кванттың K таралу бағдары бойынша тек қана K векторына перпендикуляр жазықтықта поляризациялы болуы мүмкін. Аса нәзік магнит дипольдік әрекеттесу болғанда мезбаурлық спектр компоненттерінің қос-қостан тең қарқындылықтарына ие Зейман секстеті болып табылады. Суретке қараңыз. Суретке көріп отқандай бізде мынау 57-ші темір ядролары үшін мезбаур спектрі секстет 6 сызық. Сәйкесінше мына жерде 1-1-1-1 бірінші, екінші, екінші, үшінші, төртінші, бесінші, бесінші, алтыншы олар тең. Ал үшінші мен төртінші сызықтардың арасында қашықтық басқаларына қарағанда 4-3 бөлігін құрайды.
Ал мына келесі суретте бұл осы 119 қала ядролардың мезбар спектрі. Мында да эквидистант байқалады. Бірінші екінші сызық арасында 2 мен 3-тің арасында тең. Және де ол 4-5 сызықтың арасында 5 мен 6 сызықтың арасында тең болады. Бірақ арасындағы ішкі сызықтар 3-ші мен 4-ші сызықтың арасы қалғандарына қарағанда ол жуықтап алғанда 4 есе үлкен болады. Мезбарус спектрінің компоненттері эквидистантты орналасады. Айтылғанда дельта V1-2, дельта V2-3, дельта V4-5, дельта V5-6. Шеткі және ішкі компоненттерінің арасында арақашықтар қатынасы мезбарус изотоптың түрі мен оның негізгі және қозғалған күйлерінің факторларымен анықталады. К жаңа қатынасы дельта V1-6. Бөлген дельта V3-4. 3-4 осы 119-ші қалай үшін. Мына формулада, яғни ол негізгі және қозғалған күйдегі G факторларымен анықталады. 13-ші формула. Мына кестеде келтірілген факторлардың мәндерін ескерсек, онда 57-ші темір үшін ядролар үшін K ол 6.33-ке тең, ал 119-ші қалай 2.01. Осы мәндерді біз есептер деген кезде біз қолданамыз. Негізгі және қозғалған күйлеріне сәйкестенетін іш деңгейлер арасында ауысулардың салыстырмалы ай қарқындылықтары, мезбарлық спектрдің магнит астенезі құрылымдық компонентінің салыстырмалы қарқындылықтары, сөйлеуінің өрісі мен ядроның әрекетсу операторының матрицалық элементтеріне модуль квадратымен анықталады. Және гамма кванттың толқынды K векторы мен H өрісінің бойымен бағытталған Z кванттау осі арасында тетта бұрышына әртүрлі байланысады. Электрик квадрополь әрекетсу болмағанда I тен 2-ден 3-ке деңгейден I 2-ден 1 деңгейге таза магниттік диполь M1 сәуле шығару және жұтылу немесе аксиальды симметриялық электрик өрісі жағдайында асимметрия параметрі это 0-ге тең болғанда келесі теңдіктер орындалады. 14-ші формула. Егер поликристалл жағдайында мезбарлық ядроларда тервестердің анық анизотропиясы, Кальданский-Карягин эффектісі байқалмайтын болса, онда Зейман секстетінде сызықтар қарқындылықтарының қатынасы мынадай болады. Яғни қарқындылықтары, яғни аудандары 3 2 1 сәйкесінше 1 2 3 қатынасы. 57-ші темір және 119-ші қалай ядролары үшін мезбарлық спектрдегі магнит астенез құрылымы компоненттерінің салыстырмалы ай қарқындылықтарының тәуелділігі келесі суретте көрсетілген. Яғни қатынасы ол өзгереді. Сәйкесінше жүректегі сандар бұл спектр компоненттерінің реттік нөмірлері. 2-ші 5-ші сызық бұрышқа байланысты болды. 4-ке дейін барады да сосын азаяды. 3-ші 4-ші сызық ол 1-дің шамасында. 1-ші 6-ші сызық ол 6-дан 3-ке дейін азаяды да сосын қайтадан бұрыш өскен сайын ол артады. Тетта бұрышы ол осы гамма кванттар ұшу бағытымен және магнит өрісінің арасында бұрыш тетта бұрышы. Тетта бұрышының кейбір мәндеріне сәйкес спектр компоненттері төмендегідей қатынаста болады. 1-ші 6-ші сызықтың 2-ші 5-ші сызыққа және 3-ші 4-ші сызық 3 0 1. Немесе ол тетта бұрышы 0 градус болғанда. Тетта бұрышы 45 градус болған жағдайда онда қатынасы 3 4 бөлінген 3-тен 4 3-тен 4 және де 1. Немесе егер де 90 градус болған жағдайда онда қатынасы 3 4 1. Суретте сол көрсетілген. Яғни мына жерде бірінші жоғарғы суретте біз 2-ші және 5-ші сызықты көре алмаймыз, себебі оның несі қарқындылықтары 0-ге тең. Және де 1.33-ке тең болғанда 2-ші сызықтары және де ол 4-ке тең болғанда қатынасы. Ол бұрыштарға байланысты. Сонымен астенез құрылымының компоненттер қарқындылықтарының қатынасын эффектив HN өрісінің бағдары туралы мәліметтер алуға болады. Тәжірибеде анықталған 2-ші 5-ші компоненттің 1-ші 6-ші компонентінің қатынасы мынадай. K тетта I 2-ші 5-ші бөлінген I 1-ші 6-ші ол тетта бұрышқа байланысты.
Гамма кванттың толқынды k-векторының бағдары бойынша эффектив өрісі h бағдарын анықтау тиімді параметрі болып табылады. Жаңа суретте көрсетілген тетті тең болады мұндай түрде. Яғни осы k қатынасына байланысты біз осы тетті бұрышын анықтау болады. Мұндай суретте тетті бұрышы k қатынасы. Осылай өзгереді. 90 градус кейін артады да, содан кейін ол 180-ге дейін өскен кезде ол азаяды. Келесі слайдта қолданған әдебиеттер тізімі. Келесі слайдта студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Шеткі және ішкі компоненттерінің арасында арақашықтар қатынасы немен анықталады? Екінші. Сәуленің қалай парализацияланады? Үшінші сұрақ. Аса нәзік магниттік дипольдік әрекеттесудің тұрақтысы дегеніміз не? Төртінші. Неліктен секстеттің екінші сызығы байқалмауы мүмкін? Бесінші сұрақ. Қандай жағдайда Зейман секстетіне төртінші сызықтың қарқындылығы 5-нен 2 есе аз болады? Оның қандай себебі бар? Тыңдағандарыңызға рахмет.